Tarifa dayandık. 2023'te. Dayanmak iyisi. Hayırlı gün, kıymetli okurmanlarım. Qazaq daylarınız qalay. Ben bugün Aqtau qalasındağı Yesenov atındağı üniversiteye gelip jatırmın. Bugün osıl jerde Jalal Мыңбаев атамызға арналған конференция болады екен. Соған қатысуға келіп жатырмын. Елімде өткен жылдары көрмеңді сұхбатын. Бұл газетті бұрын қазақ газетінде шығып аласыз есебін. Мемлекеттік тіл дербес мемлекет болу үшін олар да осы дейді, дербес дейді. Себебі бөлек отын мемлекеттік жүйеміз болу үшін не істеу керек деген жер, тіл, мемлекеттік қазақ тіліндегі мектеп осы үш тіл мәселесі ауыл тілінде Жалал Мыңбаевы көтереді осы мәселені. Қазақ тілі газетінің жалғасы болып табылады. Ауыл тілінің газеті және бұл туралы мен ғана емес қайырсам деп қосым жазған. Бар жоғы өзі бір 20-дан астам ғана нөмір жағып көреді. Бірақ соның ішін қазір алып қарайтын болсаңыз сол кездерде біздің ұлттың көптеген мәселелері көтерілмейді. Мысалы Жалалдың сол бір жазған 26 жылдан бір мақаласында қазақ елін қайткенде ұлт болып қалыптастырамыз дейтін мақаласы бар. Ананы оқыдым ерекше таңғаласың. Сол қазір әлі күнге де өзінің маңызын жөнмей келеді деп айтса, осы жыл ғасырменен өткен ғасырдың арасын сол бір қалаулардың жазған мақаласы алтын көпір болып тұрады. Біз әдетте рухани мәселеге келген кезде біз Жалалдың Жалал мен Міржақыптың жазған қазақ тілінің тағдыры туралы жазған хаттарын еске аламыз. Жалал шығармашылықта қалай көрінді? Жалал негізінен шығармашылық адамдарға жағдай жасады. Өзі сірә сөздің шешені болды, топтың көсемі болды. Тарихта аты таңбаланған нар тұлғаның тәуелсіз ел болу жолында атқарған еңбегін бүгінгі тарихшылар, зерттеушілер зор мақтанышпен айтады. Себебі тәуелсіз ел ретінде танылуымыздың басты белгісі шекарамыздың шегендеуі десек, Жалал Мыңбайұлы бұл қызметті қалтқысыз орындады. Сонда әр метр жерін өзі жүріп, револьвермен айтысып, ожақтағыларға сөз бермей, қазіргі біздің шекарамызда ол кезде үлкендік болып тек болатын, соның бәрі қазақ мемлекетіне тиесілі деп дәлелдеп, соны сол кезде өзі жаңағы қолында револьвер болған деп тетіктер жазғандай, қазақтың әр жерін сақтап қалған Жалал Мыңбайұлы болса ма. Мысалы ол кісі қызмет еткен Қызылорда, Ақмешіт, Орынбордан Қызылордаға жаңағы Астана құруға осы кісінің тікелей қатысы бар. Ең алғаш Қазақстанда ұлттық театрды ашуға қаулыға қол қойған кім? Жалал Мыңбайұлы. Және сонымен қатар Петропавл деп айтамыз. Негізгі атауы Қызылжар. Сол атауды Қызылжарға аударуға осы Жалал Мыңбайұлының сақталған құжат әйгілеген бар. Мұндай өзінің айтқанын іспен жүзеге асыратын әрекетшіл тұлға себеп. Бір қызығы түрмедегі көрсетілімдерге қарасаң, шөкелдерінің естеліктеріне қарасаң, барлығы да Жалал Мыңбайұлы алашордашының қайраткерлерінің ішінде соларның бір көзі. Нығымет Нұрмақовпен, Смағұл Сәдуақасовпен, Сұлтанбек Құржановпен бір халатты ұлмада болуы бұл Қазақстанның тәуелсіздігіне қосқан үлкен үлес. Оның турашыл мінезімен орақ тілін көпшілік жақтырмады. Сондықтан 1927 жылдан бастап оның қызметіне сын жиі айтылып, лауазымын төмендету жөнінде бастама көтерілді. Осылайша қазағым деп түн ұйқысын төрт бөлген алаштың ардагерін қудалау басталды. 27 жылдан бастап бәрін қызметтен қойдым. Смағұлды бір жаққа кетірді, Жалалды бір жаққа кетірді. Сөйтіп қарапайым ғана облыс аудан деңгейінде жұмыстар атқарды. Жалал Мыңбайұлы сонша қан өтірген Голощекиннің жаңағы қазақты төмен санаған қазақ адам емес, біз елімен 84 мемлекет құра алмайсыңдар деп тақау жаңағы шекесінен тартып жіберген деген сөз бар, мемлекетте бар. Сол үшін бұл кісіні Сталинге шақырған. Сталинге шақырғанда бұл кісі енді ойлаған ғой, Сталин бастаған, бұл енді кешірім сұрайды. Советтік енді белсенді коммунист керек қазақтың батыстық бүкіл коммунистерін көтеріп тұрған деп. Сол кісі сонда Сталинға барғанда не деген?
Oplay деген мындай бала шөкен сияқты. Осындай адамдар мен сөйлесе алмайтын. Бетсіз адамдарды қалай совет үкіметін орнықтыруға қазақтарға кім жіберді? Басқа адам жоқ па деген ғой. Содан бастап бұл кісіні төмендетіп, өз алдына бұл пікірді алдырды. Жалау Мыңбаев 1928 жылы Гурьев округы атқару комитетінің төрағасы болып тағайындалады. Ал 1929 жылы Казгоссельскладтың төрағасының орынбасары және Союзхлебтің басқарушысының орынбасары болып қызмет атқарады. Осы кезеңде оған Адай контрреволюциялық ұйымының басшысы деген жала жабылып, үстінен қылмыстық іс қозғалады. 1929 жылы 26 қыркүйекте ауыр науқасқа шалдығуына байланысты қызметінен босатылады. Осы науқастан ол 1929 жылы 16 қарашада қайтыс болды. Сөйтіп, ел үшін ерен еңбек еткен есілер Қызыл империя саясатының құрбаны болды. 29 жылы Жалау науқастан қайтты деген дерек бар. Бұл деректі көп тексеруді, зерттеуді талап етеді. Бұл енді орталық Алматы қаласында зират қана, бұл қауымда біздің қазақтың көптеген ірі зиялы азаматтар жерленген. Солардың жанына біздің осы қауымға мүрдесі қойған азаматтың біріне біздің маңғыстаулық жерлесіміз қоғам қайраткері мемлекет дәрежесінде осы ұлттың тәуелсіздігін алуына бірден бір үлес қосқан сол кездердегі кешегі айтылған жаңағы 25 жылы үкімет басқарған ең алғашқы осы Жалау Мыңбаев атамыздың тапқан жері. Жалау Мыңбаев жұбайы Күміспен бір ұл екі қыз тәрбиелеп өсірген. Ұлдары Ескендір 9 жасында шетінеп кеткен. Ал ортаншы қызы Алтын небәрі 25 жасында дүниеден озыпты. Ол атақты композитор Мұхан Төлебаевпен бірге Мәскеудегі Чайковский атындағы өнер ордасында білім алған екен. Ал Раушан есімді қызы өткен жылы 90-нан асқан шағында бақилық болды. Қазақтың совет үкіметі кезіндегі алаш ұстанымдарды қолдан келгенше совет билікке жақпай жүріп, алаш үкіметімен алысып жүріп, іске асыруға тырысқан Жалау Мыңбаевты қазақтың мемлекеттік тарихында, оның мемлекеттік қызметкерлер тарихында өзінің абыройлы орнына ие екен бүгінгі ұрпақтары білу керек деп ойлаймын. Осыншама мемлекеттік қызмет дегенді тура Жалаудың барша түсіну бүгінгі заманда аса қажетті жағдай. Биыл Жалау Мыңбайұлының туғанына 130 жыл. Ұлт үшін жанын беріп қызмет еткен арда туған азаматтың артында мол мұра қалды. Намыстан жаралған нар тұлғаның қайшылықпен күреске толы қиында қызықты өмір жолы кейінгі ұрпаққа мирас үлгі екені анық. Қасиетті ақкетік жеріндеміз Қорсевшенко қаласында. Бұл қала енді өте тарихи ертеден басталатын біздің қасиетті қазақтың бір әдемі жерінің бірі. Қазақтан шыққан тұңғыш біздің үкіметті басқарған Жалау Мыңбайұлы, сонымен қатар Төлесін Әлиев, Нәдірбай Айтақов, Нәдірбай Қылыш, Зұлқашбай Мырзаев деген сияқты біздің қазақтың мықты тұлғалары осыдан біз тұрған қазіргі ғимаратта білім алған. Арбакеш балық тасыған теңіз бойын жағалап, еңбегін оның жасынан кермепті ешкім бағалап, мұңды дала толғанып, бұлқын қанды атырап, қызыл туды қолғанып, тура шапқан бабырап. Жалау есімі 2000 жылы 21 қарашада қазіргі Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен, ол кезде премьер-министр, сол кісінің жарлығымен осы мектепке аты берілді. Содан бері осы мектепте жалау танушы ұрпақтар өсіп келеді. Мектептесе 716 оқушы бар, 80-ге жуық ұстаздар қызмет етеді. Жалпы жәдігер толығуда, бірақ өте аз. Енді біз жалпы ең мына Жалау Мыңбаев атамыз алғаш осы жерден сордан арбамен тұстасыған ғой. Бізге бір жалпы арбадан басталған бір жәдігер болса деген ниетіміз бар. Біз ол кісіні көрмесек те, күршімдігіне тәнті болған, ол кісінің елге жасағанына, елді ашаршылықтан құтқарылуына, елді басқадай түрлі жекірулерінен құтқарғанына, елді шекарасын айқындауына тікелей өзім Қазақ Республикасының атқару комитетінің төрағасы ретінде
үлес қосқанда біз ерекше жүрегімізбен өмірге ұмтыламыз. Рас, жалаудың жалауын желбірететін жалау танушылар қатары бүгінде күн санап артып келеді. Оның еңбегін кейін ұрпаққа насихаттауды парызым деп түсінетін зерттеушілер қатарында Сейсен Демеубаевтың жалында өткен жас ғұмыр, Әбілқайыр Спанның жалау Мұнбайұлы, Сабыр Адайдың ер жалау атты кітаптары бар. Сабыр Адайдың кітабында жалау Мұнбайұлына ол былай деп сипаттама береді. Жалау Мұнбайұлы өрмінез, өшпес жалын, даланың дана перзенті, қайраулы қылыш, қаһарман саясаткер, алашорда дәуірі, ұлттық мінездің мінбері, ұлағатты күрестің мектебі, халықтық рухтың көктемі. Жалау Мұнбайұлына қазір көзқарас, мемлекеттік деңгейде көзқарас жаман емес. Маңғыстау халқына енді өзінің туған жері ризашылығымызды айтқымыз келеді. Ақтау қаласында еңселі ескерткіш тұр. Ақтауда мектебаттары бар. Енді аймақтарда көшелердің аты берілген. Бұның бәрі де жақсы. Енді Жалау Мұнбайұлы қазақтың мәдени қалаларына алмақ. Тарихи һәм деректі фильмді аста кешке өмірінен ойғызбайды. Салтанатты рәсімді кітаптың тұсауын кесу үшін мен ортаға филология ғылымдарының докторы, елімізге белгілі көрнекті алаштанушы ғалым Астана қаласына келген Тұрсын Жұртбай ағамызды, республикалық мектеп баспасының жетекші редакторы, филология ғылымдарының кандидаты ғалым Жібек Досбайды, Қазақстан Республикасы жазушылар және журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы құрметті журналисті, Маңғыстау облысының құрметті азаматы Виктор Төлеғалиев ағамызды және Маңғыстау облысы ардагерлер алқасының кеңесінің мүшесі, Маңғыстау және Бейнеу Қарақия аудандарының құрметті азаматы Саламат Нұрлы ағаларымызды сіздерді қошеметтеніп жатырмын. Егемен Қазақстан, Егемен Қазақстанның басқаруында тұрған тұлғалардың бәрі де алаш мектебінен өткен азаматтар еді. Әрине ұшқын болды, еңбек туы болды, басқа да атаулар болуы мүмкін, бірақ оның бәрі де ішкі дүниесі ел бірлігіне қызмет етеді. Біз ғылым ретінде ескі жерде осы ескі еңбекші қазақтың нөмірлерін қарағанбыз, сонда жалпы газет ұлттың айнасы екендігін көреміз. Жер тұтастығы, әсіресе қазіргі осы Қазақстанның батыс өлкесіндегі Ресейдің мен шекарасы өткелдері өте түрлі мәселелердің барлығында Астрахан мәселесі осының барлығын реттеуде және соны халыққа жеткізуде еңбекші ағам ерекше қызмет етеді. Жер тұтастығы алашпен бірге жасай береді. Алаштың бүгінгі қайта жаңғыруы, алаштың бүгінгі мемлекеттік деңгейде президентімізден бастап елдің азаматтарының қайта басқаруының бәрі де сол алаштың мұрасына адалады. Бір кездегі орындалмай қалған кеңес заманында орындалмаған кейін тәуелсіздік жылдарында мүмкіндік болмаған мәселелердің бәрінде жүзеге асырылды. Оған мұғалім де мемлекеттік қызметкер де қаламгер де атсалысады. Әсіресе бүгін жастарды көп қатысқанын естіп отырмыз. Жастар алаш қызметіне адал болу керек. Алаштың мұратын білу үшін
Әрі олардың еңбекін танысуды. Сол еңбекті оқып, сіңіріп, жұмыстарымызды, өмірімізді, қоғамдағы барлық қызметті пайдалану болды. Олар аяған жоғы деп, деген сөз айтқан деп қостады. Иә, қазақ елінің мемлекеттік мәртебесі үшін сынақын сәл оқас, сұлтанбек қожаны, Жалал Мыңбай сол жылдары аянып қалған жоқ. Барын да, арын да, кетін етер қиындар. Кеңес барысында түйін сөздері түйініп, астарланып, сөз арасында еңбекшілер деген сөзді қыстыра отырып жеткісі де шын мәнінде бұл жинас, бұртас, алаш идеясын талқылау және жүзеге асыру сол үкіметті қаулыға енгізу болып табылды. Мұраттық деректерімен дәлелденеді. Оның барлығы ол неге төрт рет сол жерде бір жылы төрт рет жаңағы есептер тыңдалды. Ол өзінің алдына қойған мақсаты өлкенің көзқарасты азаматтарының саяси деңгейін көтеріп, соның өлкенің көзқарасты азаматтарының көтеруі болып, сол саяси жұмыста тартып, осы өлкені алға қарай жылжытудың негізгі мақсаты. 27-ші жылы сондай мақсатпенен осы Жалал Мыңбай атамыз өзінің тікелей басшылығымен Маңғыстау өлкесінде тұңғыш рет кезек кеңестер сайлауын өткізеді 27 жылы. Мыңбайұлы осы сайлауға дейін де ол өзі Қазақстан парламентінің құрамы дейміз, сол көзі ашық азаматтық сауаты бар деген адамдарды тартты. Оған мысалы Төресін Әлиев деген, Мұрат Сүйірбаев, Саттар Әсетов, белгілі алаш атылып кеткен Жанайдар Сәдуақасов, Досбай Асан, Тұлғаш Баймұрзаев, Қадыр Мәтжан, Нияз Халит Шқанбай және тағы басқа азаматтар болды. Осы жерде атаумен атын атаған азаматтардың осы жерде болмаса соны естіп құлағына қалған болар. Мен жаңағы азаматтардың үрпідағы шақын туысы тіпті ұрыластарына жақын жолы болып қалар дегенін ойлаймын. Біздің Сейсен Демебаевтың зерттеуі бойынша осы азаматтардың артында ұрпақ қалмаған тек қана Досбай Асан ұлының ұрпағы қалды дейді. Ол сол менің. Енді ұлдар баршылық барлығы да техникалық жағдайда мұнайшылар. Революциясына мұны 17 жылдан бастаса, 20-шы, 21-шы жылдан ұжыптан қарайтын болса, Жалал Мыңбай осы мәселелерде кейінгісінен үлкен ескалған екен. Себебі ол 1892 жылы дүниеге келгенде 7 жасында өзінің меңгерген ниетімен мектепке бар жоғы 2 класспен өмір сүріп, соған бүкіл атқару комитетінің төрағасы болу, үлкен мемлекеттің тұлғасы болу, ол көп адамның қолынан келе бермейді. Біз сондықтан мен айтар едім, ол кісі кешегі отырықшыландыру уақытында, кешегі 1-ші 5 жылдық 1928-32 жылдардың уақытында, ол 29-шы жылы дүниеден кетсе де, бұл кісі 1-ші 5 жылдықтың білімі жөнінде,
ғылымы жөнінде, мәдениеті жөнінде үлкен ұсыныс айтып кеткен. Бірақ кешегі 70 жыл Совет одағының уақытында біздің жақсылар мен жайсаңдардың үлкен еңбектерінің бәрін жоғалтты. Оның бәрін құртты. Себебі біріншіден осы батыс округте бес облыстың ішінен орталық комитеттен мысалы атқару комитетінің төрағасы болып жүріп, тек Жалау Мыңбаев Голощекинге қарсы сөйлеп, соның ішінде біріншіден мемлекеттік тіл және мәдениет жөнінде және ұлттық дәстүр жөнінде ең осы үшеуі құнды болған, осы үшінші кісі үлкен ауруға ұшырайды. Бұл кісі сол аурудан, жаман аурудан өледі. Яғни әріптестерім біледі, бұның кешегі 1990 жылы Советтер одағын тағайындалған уақытында Манаш Қабашұлы академик марқұм Қозыбаев деген ағамыз болды. Кеңес Нұрпейісов деген ағамыз болды. Алаш хан, Алаш орда деген үлкен еңбегі бар. Сонда болса қазақтың зиялыларын, соның ішінде Жалау Мыңбаевқа үлкен тоқталады. Оның себебі сол уақытта өткенді сараптап, себебі өткенімізді тірілту керек болды. Сондықтан арнайы мемлекеттік комиссия құрылды. Осы жоғарғы советтің депутаты Манаш Қабашұлы, Қонаевтың, Салық Зиманов марқұм, Сағат Иттердің осы үлкен интеллигенция қауымының ұйымдастыруымен. Сол содан кейін Мәмбет Қойгердиев, Талас Омарбеков марқұм осы жақында былтыр дүниеден өтті. Осы зерттеушілер, мына жерде Әбілқайыр ағамыз отыр, Оспанов, осы батыс Қазақстанда үлкен өлкетанушы мықты тарихшы десек мен артық айтпаймын. Осы ағаларымыздың үлкен еңбегінің нәтижесінде 5 томдық 7 томдық үлкен тарих жөнінде үлкен еңбек шықты. Құрметті ағайындар, сіздер білесіздер. Мен сондықтан айтар едім, кешегі 2019 жылы Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлының үлкен мынау өткенге кешегі 20 жылғы қуғын сүргін құрбандарын еске алу, оларды ояту, олар өлгенге тағзым жасау үшін арнайы мемлекеттік комиссия құрып, хатшының төрағалығымен осындай үлкен комиссия құрылып отыр. Ал Жалау Мыңбаев 2000 жылдан бастап осы өзінің негізін бере бастады. Шынымен де қарасақ, адам айтса Жалау Мыңбаевпен біз атамызбен мақтанамыз, оның ұрпағымен, оның династиясымен, әулетімен. Себебі бізге ең өкініштісі кештеу. Жақсылықтың бірақ ертелі кеші жоқ деді ғой қазақта. Біздің әлі тексеретін, зерттейтін, мысалы мынау Түркменстан, өткенде Бөриев, мына жерде ақ жол партиясы төрағасы отыр, Жәкен үлкен осы алғашқы зерттеу жөнінде үлкен соларды жастарды тәрбиелеу жөнінде үлкен еңбек сіңіріп жүрген азамат. Сонда осы Бөриев жөнінде де мен баяндама жасап, мен себебі уақыттарымды алмайын деп мен жақында газетке бергенмін және жақында тағы бір газетке беремін. Осы Жалау Мыңбаевтың үлкен ұлттық архивте мынау көршілес елдердегі архивте Москваның архивінен табылған құжаттары бар. Мен сондықтан бәрін айту ол мүмкін емес, сіздердің уақыттарыңыз алып. Сондықтан ағайын, мынау Мағжан Жұмабаевтың бір жақсы өлеңі бар екен. Мынау Нұрбаққа, Сәдуаққа, Сұлтанбек Қожановқа, Жалау Мыңбаевқа, Нұрмет Нұрбаққа, Оразжан Жақсыпқа сәйкестендіріп айтқан екен былай деп тыңдап көрейік. Жігер шіркін жерінде болат жеген қайратпай, мешеу болды жүйрік ой, кекетін ұрғып тарғытпай, қолды қарлан оғызды бордаға байлап байлатпай, өлең өмір сөз қалар молаға қойған сайратпай деген екен. Міне біздің баратынымызда екен. Біздің көлдерге өмір болса, ерте болсын, кеш болатын. Біздің тағдырымыз қазіргі Кеңестер одағының мына солақай саясатының кезінде дегенге бұл кісі Мағжан Жұмабаев келіп тұр. Себебі осындай үш сумақ өлеңіне қазақтың тағдырының жалпы қазақ интеллигенциясында кейбір деректерде 25 мың адам тарихи деректерде дүниеден өтті дейді. 25 мың интеллигенция. Бірақ деректердің біреуінде 21 мың 340 мың деп айтады. Әрине, бұны әлі біз зерттеуіміз керек. Әлі зерделеу керек, бұны әлі қарауымыз керек. Біздер ғалымдарды қазір болса жас ғалымдар орталықтарында құрып жатырмыз. Сол арқылы біз зерттеп зерделейміз. Енді тағы бір айтатын бір мәселе, мынау Троцкийге айтқан несі бар екен. Бұның екі негізі бар. Құрметті ағай, осымен қазір тоқтаймын. Иә. Мынау Троцкийге екі Смағұл Сәдуақасов пен Жалау Мыңбаев арнайы хат жазады екен. Хатшасы мынау қазақтың мүшкіл жағдайын айтып, орталық комитетке Голощекинді соқса болды, мойындағысы келмейді қазақты. Ең соңында қуғындап
осы жалаған атамыздың соңына сөтпін өлтіреді. Я, сот Троцкий бірақ жаны ашып, оны қандай жағдайда жаны ашырғанын білмейді. Бірақ өз ойын осы екі қазақтың ұсынған пікірін тыңдап, арнайы жеткізген екен. Соны уақытында марқұм мынау Манаш Қозыбаевтың баласы, өзі Манаш Қозыбаев, Ілияс Қозыбаевтың баласы, ғылым докторы профессор. Сосын мына Талас Омарбековтың деректерінде көрсетеді. Былай дейді. Берілген ұсынған ұсыныс жоғарғы қолдау таппады. Бірақ еске аламыз деген бір сөзі еске алынбай қалды. Бұл қазақты ма кемету, қазақ ұлтын кемету ма, жалпы қазақ елін кемету ма деген үш сұрақты туғызады. Бірақ ол сұраққа ешкім жауап бермейді. Мінекей, бірақ Троцкий өз жүрегінде жүргенде өзі ол кісі жырау кетеді. Ол жырау жүрген адам ол уақытта білесіңдер, жақсы адамдар қоймайды ғой. Енді менің айтайын деген құрметті ағай, бір ұсынысым бар. Жаңа ұсыныс мына Кенжебек інім айтып жатыр. Жалау мұңғайып жүргенде көшелер бар, қала бар, болар. Иә, бірақ мына өскелең ұрпақ өсіп келе жатыр. Осылар білу керек, кітаптар жазылады әрине. Елдің зиялылары бар, ағаларымыз бар. Мен ұсынысым мынау Кенжебекте біледі. Еркінде екеуміз жақындасқан мына университеттен мына жерде басшылар отыр. Бір жақсы үлкен кабинетте мемлекет қоғам қайраткері, мықты жазушы, тоғары бұйық алаштың азаматы деп бір кабинет аша. Ұсынсыз. Осы кабинет себебі соны өзімде жасайық. Мына ағайындары бар. Менің өзім Қазақстан тарих кафедрасын меңгерушісі болғасын, бір қазақи иісіміз бар, кішкене ұлтжандылығымыз бар. Иә, біз өзімізді ояқ болсақ, өзімізді өзіміз қамшылап болсақ, бізді ешкім қамшылағанды кейбірде жақсы көрмейміз. Интернат ашты. Сол жылдары екі балалар қамтамасыз ашып, ОЕС көлеміндегі мектептерді көбейту, оларды мұғалімдермен қамтамасыз ету үшін екі жыл мұғалімдер даярлау институты ашу сияқты шаралар көзделді. Ол барлық уақытта жастарды сауаттандыруға көп көңіл бөлді. Халық сауатын ашу жұмысына өлкеде бұрыннан келе жатқан еш мемлекеттерде дәріс берген адамдарды тарту арқылы өзіндік жол тапты. Бұған қарамастан сауатты, білімді де білікті мамандарды әзірлеудің ауадай қажет екенін жақсы түсінген ол, ОЕС жастарын орта және жоғары оқу орындарына жіберіп, білікті мамандар әзірлеу мәселесіне де көп көңіл бөлді. Жастарды оқуға жіберу, оларға қаржылық көмек көрсету арқылы реформ мәжілісінің күн тәртібіне әрдайым осы мәселелерді қойып отырды. Материалдық қызығушылық болмаса істің оңға бастайтынын білгеннен кейін ол қызметкерлердің қаржы жағдайын жақсартуға да көп көңіл бөліп қамқорлық көрсетті. Жалау Мыңбайұлы сонымен бірге публицист. Ол 26 жылдан бастап қазақ шаруаларының тіліне айналған Ауыл тілі атты газетін шығара бастайды. Бұл қазақ газетінен кейін қазақ үніне арналған Ақ жол газетінің жарылған кезеңі. Кеңес үкіметі кезіндегі баспасөз тарихын зерттеуге арналған еңбектерде ара тұра ауыл тілі газеті жайлы қысқаша болса да баяндалғанмен оның алғашқы редакторы кім екендігі жөнінде тіс жарып айтылмайды. Мәселен, Қайыржан Бекқожиннің 1981 жылы шыққан қазақ баспасөз тарихын очерк атты зерттеу монографиясында 13 жылдан бергі газет журналдары тарихы жазылып, олардың барлығын редакторлары көрсетіп, жалғыз ауыл тілі басылымының редакторы көрсетілмеген екен. Ал Бейімбет Майлиннің «Биағатты естеліктер» жинағында алғашқы редакторы Елтай Ерназаров екен көрсетіледі. Жалын ақиқат, ғалымда сол ақиқаттың шырақ шықты. Сонша уақытыңызды басқаруғаны білмеймін, ғалымда уақыт қымбат. Сол уақытымызды бөліп, бізге келіп, бұл енді ол атаның перзенті ретінде осы бір перзенттік пікірде болуымыз мүмкін. Ал ғылыми тұрған үлкен ғалымсыз, үлкен бәрін салыстыра отырып, анау алашорданы алаштанушыз, өзімен деңгейлес, жалаумен деңгейлес, тіпті бұл кеңестік, одақтық
Parmak verin, o gözünü kutu, sen mi de hala böyle bir adamda? O son dengede o babalar halka zekili uçun ülkün emri kırıyor. Seni oğlan ülkün kişilik ve kişilikle yedikleri kalmışsın kalmıyor kardeş. Oradan nezirde, dünya, boz mesele, ilk astrofçularından bugün azamatlarımız var. Ece, Erül Tayyar Ağam benim. İçerisi oğlanın yerleri geldi oğlanın. Ay, o şefsiz nesi, o tın sobezde oğlanın verin cinakta bileti kardeşim, elbisi de sende. Sonra böyle, o asıkla şallay olmuş benim. Onu, Astana'nın özlerinin sıyaklı, konuyu orta medeniyette o Rıfami Pamuk'un ortalarının baylanıştığı uçur. Ülkümünle bile, bizde solcu yetişmeyip varmış sonra. Son, o sırayla bile, buna Jean-Rabay Matay, Oğuz azamaklar ülke hizmet yasaladı. Bu kişiler sizden böyle sizlerinden böyle bayrağı istekeydi. Yani öz ortalarında biraz mol tecrübe işinlerdi böyle. Jas da olsa Oğuz yek ortağına okarı yaptık da oradan tarihi tanım kokusuna. Maksal'ın özümdü. Hepte medeniyet olmuşsun medeniyet. Ola ortalıkta bayanlaştırma tarafına var son 24 degen arası tutunan kalbesinde halında sonra ve sizlerge son için olsa azamatlarımızla kosa biz ona öyle kuantumuz Zeki rahmet eşyasını da öttüzdüm son cuma anların ortasında bugün elim karar kabullandı olsunun beri özleriniz bitmeydi olsunun beri özlerimiz yaptı. Jambi'de hizmet yasağın azamaklarının arkasında biterdi. Jambi, Kırsan Ağabey'in ayıtı var. Bizim Alaş Orta'nın bugünkü jambi'nin kalımın ödüsü ol. Kızım hiç vakti ötken şahkıda, ötken sol tursunda zerttir. Sözü son solay tasak etmeydi. Kızım var bu vakti ötken şahkı, bugün benim ulaşıp oturup, yerdeki bolaşakta bağırıp bağırmasın diye tuttuğum şıkkını. O soruyla Kırsan Ağabey'in Öşkürde, bugünkü zaman benim Alaşarda'nın Kulönkeli, Kınköy'ü yaklarımın verimiz alıştıra oturup verirdi. Ama şimdi benimle sorayım. Biz keşke olsa geldi, indirttim geldi olsa yakışıklıkta kibir değerlerdi, kendimizde kalmayız desek Orhan'ı korkulan yıl ol, algılanıp kalınması için biz gözümüzde olduk ruhsaniyatımızda Den sorduğu değerimizde bizim geldiler. Kıyım, şunların da kıyım olup etti. Oğuz Okuray'da aydınlanmış dışımız. Küçük ümmetlikte, ayakta kurulan ümmetlikte kıyılır. Ospesler sıkıntı. Bağdığında kalk, kalp, teknikal kurallardan gözü batır. Jardin ödü, jasındayız, kıyım. Oğuz Okuray'da bizde Jalaw'ı tanım, Alaşık'ı tanım. Onların çetkarda ütüp ötken tarihi dolanlar tanımız. O bugün olmasımızda tanım. Yerdeki bolaşakta yol aşı. Olsun oradan ama buna sen sapanınızda yaklaşık olasın, ustaklar verin, kazılamayacağım. Bugünkü jüğünden tüyüverimiz Jalaw Mınbayoğlu o tip Maksal'ın Olanı bunu kalma oldu gibi. Biz onu ulttum tulgasına kaynadığımız gibi. Onun morasını tek kana arkiplerden izleyip koymağımız gibi. Biz onun obrazını yasağımız gibi. Kazıgı günü bugünkü jaslarga kim olgun geledi degende Jalaw Atamızda ufsağın azamak bolğun geledi deyip aydım için Jalaw'ın obrazını yasağımız gerek. Jalaw'ın bilesin kinoda, buna edebi şarmalarda, dramalarda, sonun bağlığında kalpka tüsünlükte kalıp, özünün ana tırında Jalaw'ın dağısı ve Jalaw'ın bilesi beni verir bulmuz gerek. Bana bugünkü jüğünden ben okkanım olsa
Al şimdi Jalaw'un tuğan yerinin tırkındarının adına bugünkü buna konferensiyanı uyumdastırmışlarda konferensiyanın konaklarına, kalımlarına al şimdi bugün yolunda Mınav Respublika dengeyde ötken ülken jıyında jaksı-jaksı jaŋa deректер менен қамтып, соған сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Сол жүрүп спектакльде биз Қырғызстан Қуанышбаев Астана қаласында болғанда осы мен деген халықтарды халықшылар бар қатыстырдым. Баға беріңдер, қайтып кемшіліктерді. Ол атта бару үшін бағасын берді. Себебі оның барлығы әртүрлі құжаттарға сүйеніп жасалған қойылған спектакль. 17 жылы біз республикалық ақындар мүшәйрат өткіздік. 24 ақын республикаға қатысты. Сондықтан Жалауды бүгінгі таңда көп жерлерді біледі деп есептеймін. 5 ғылыми конференция өткізді, облыстық республикалық осы жақында Астана қаласында халықаралық конференция өткізді. Мен бір риза болатын жерім Маңғыстау халқына 40 адам делегат болып сол халықаралық конференцияға қатысты. Маңғыстаудан келіп билет алып, сонда сол кезде азаматтан айтқандар бар, ай Маңғыстау халқы ерекен сүндер қойып қандай мақтанышпен қарап отырып кетеді. Сондықтан ел халқыма рахмет, осы қолдау көрсеткен 580 залда ғылыми кеңес залы 100 адам қатты, қалған 480 адам зуммен қатысты. Соның ішінде тәжірибедегі опорныйдағы мектептерді тарихпан мұғалімдер қатысты. 9 облыстың университеттері қатысты. 3 облыс әкімі арнайы оны құттықтауға қатысты жіберді. Сираттың төрағасы Мәулен Әшімбай мырза да оны құттықтауға қатысты жіберді. Ол жайдан жай емес. Демек Жалаубай бүгінгі таңда деңгейінің жалғыз қазақтың ішінде емес, бүгінгі таңда біз зерттеу жұмыстарымызда Жалаубайдың түркі әлеміндегі Жалаубай екенін дәлелдедік. Енді аманшылық болса сол жерде қарар қабылдады, қарар да бар. Келесі жылы аманшылық болса Анкара қаласында Қажы Байрам Бибі университетінде өткіземіз. Бұл әлеміндегі әлемде Жалаубайды осы қазақстанның ішінде қарап жүр. Ол түркі әлеміне кеткен азамат. Сондықтан біздің қолдарымызда түркі еліне барғаннан кейін соны дәлелдейтін арада қарым қатынас туралы құжаттар бар. Сондықтан 10 пункттен тұратын қарар қабылдадық. Бұл ең бір үлкені тағы да ауыл тілі газеті сол араб тілінде жазылды. Соны қазір қазақ тіліне аудару туралы біздер жұмыстарымыз жатыр. Ақжол демократиялық партиясының президиумына қазақ республикасының жыл жылдығы құрметіне және алаш ұлттық идеясын насихаттауға қосқан үлесі үшін Жалаубай Мыңбай ұрпағы Аманжол Қадырхан Қасымұлыға тапсырылады. Кеше Астана қаласында Ақжол партиясының бастамасы мен оның ішінде осы Ақтау қаласының филиалы Ақжол партиясының мына Матай Балғырым ағамыздың бастамасы мен осылардың атсалысуымен үлкен конференция өтті Астанада. Өз мәресінде өз деңгейінде өте жақсы өтті. Осыларды атсалысқан және мына Гумилев қазақ ұлттық университетінің ұжымдарына, Ақжол партиясының барлық басшыларына, ұжымдарына, Жалаубайдың ұрпақтарының атынан осындай әрбір жас ұлттың жаршысы болып жүрген жас ұлттың тілектес, ниеттес адамдарының атынан үлкен рахмет айтамыз. Өтпелген Тұрсынбас Тұрсын жұртбай ағамызға. Thank you.
Жалаң партиясының басшысы Матай жақтылай бауырымызға. Бағасы беріп сұралсын. Екінші, Жалау мұнайының географиялық жолымен Орал, Атырау, Қызылорда, Бұрынғы Ақмеш өңірлеріндегі қызмет еткен тарихи ғимараттардың қарсы бетіне ескерткіш тақтасын орнату сұралсын. Жалау мұнайының бастамасымен бар жоғы 2 жыл ғана жарық көрген Ауыл тілі тарихи газетінің публицистика бағытына тарихи бағасын беру және отандық ғалымдар шешімімен газет тарихына тереңде зерттеу жүргізілсін. Алыс жақын шетелдерден және республикалық мұрағат құжаттарына сақталған қайраткер мыңбайұлына қатысты тиісті тарихи іс парақтарын, фотоқұжаттарын жүйелеп, келер жылға кітаптар, монографиялық еңбектер әзірлеу. Маңғыстау облысының білім беру саласында Жалау мыңбайұлының мұрасын насихаттау үшін арнайы дарынды жастарды қолдайтын стипендиялар әзірлеу сұралсын. Келер жылға Ақтау қаласындағы мына біз отырған тарихи ғимарат Есенов атындағы Каспий технологиялық инженерлік университетінде Жалау мыңбайұлының өмір жолы мен саяси қызметін насихаттайтын арнайы аудитория бөлмесін ашу сұралсын. Және сонымен қатар Түпқарғақ ауданы Баутино кентіндегі Жалау мыңбайұлы атындағы мектеп гимназиясындағы мұражай бөлмесін жаңа заманға сай безендіріп, мұражай көрмелері қайраткер тұлғаның бұрын соңды жарық көрмеген шықпаған ақпараттар және фотоқұжаттармен жабдықталсын. Қайраткер Жалау мыңбайұлының есімін жас ұрпаққа насихаттай беру үшін күнтізбе бойынша, яғни орысша айтқанда календар бойынша, ол кісінің қайтыс болған 16 қараша күні Жалау мыңбайұлының күні болып, дәстүрлі түрінде еске алу күні белгілеу ұсынылсын деп сұрап отырмын. Сүйінесің өзіңнің қырарыңды қиып түспеп, арындатын сабырдан жығарғандай жақсының аты өлмейді, ғалымның қаты өшпейді деген мақал өзін айқындап тұрғандай сыңайды. Қазақ ел үшін, алыс қорғау үшін, есті шауып, халқының болашақ бақыты үшін күрескен жандардың бірі Жалау мыңбайұлын жас ұрпақ күле жүрсе, өткеннің ерлігін ұмытпай еске алу үшін нұр үстіне нұр болады емес пе? Әлихан, Ахмет, Міржақып бастаған алашықтармен бірге қатар араласып, ел үшін жанын пида еткен есімдердің есімі ешқашан өлмейді. Тарихтың парақтарына алтын әріптермен сақталатынына кәміз сенеміз. Осымен бүгінгі конференциямызды аяқтаймыз.